Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Жалбыздың денсаулыққа пайдасы қандай екені туралы әңгімелейтін боламыз. Ертеде Лұқпан хәкімнің ұлы науқас тартады. Ол ешкінің етінен кейін мұздай су ішкен екен. Сол ауру әкеліп ішінен бір мүйіз өшіп шығыпты. Хәкім қанша ем қолданса да жалғызын кеселден жаза алмайды. Баласы дүние салады. Әкесі ұлын жерлеген соң, оның қарыннан өсіп шыққан мүйізді кесіп алып, пышағын саптап алады. Бір күні бір бұлақтың басына келеді. Дәрет алайын деп пышағын шөптің үстіне тастайды. Жуынып болып қараса, пышағының мүйіз сабы сынаптай еріп кетіпті. Хәкім сол кезде барып аһ ұрып, жалбыздың сырын білмей жалғызымнан айырылдым деп жылапты. Сөйтсе, ұлының дертін жалбыз ғана жаза алады екен. Иісі жұпар жалбызым бар ғой сенің аңызың, сырыңды білмей Лұқпан ажалға берді жалғызын. Әрі қарай жалбыз туралы қызықты мәліметтер. Жалбыз шипалы дәруменге бай жұпар иісті ерінгүлділер тұқымдасына жататын көп жылдық шөп. Түсі көбіне жасыл, сарғылт, сұры және күлгін. Кейде ақ не алқызыл түстері де кездеседі. Оның жапырақтары бір-біріне қарама-қарсы бағытта орналасады, ал сабағы тік келеді. Биіктігі 80-100 см. Жалбыз өсімдігінің гүлдейтін мерзімі маусым мен шілде айларының аралығы. Ежелден емдік қасиетімен белгілі шөптің жағымды ароматты, хош иісі ерекше. Жалбыздың Қазақстан территориясында шамамен 9-10 түрі бар. Ол таулы жерлерде, өзен-көлдердің жағасында, шабындықтар мен бақшаларда өседі. Әсіресе солтүстік Қоңыржай ендікте көптеп таралған. Дегенмен заман ағымына орай қасиетті өсімдікті үйден өсіре беруге әбден болады. Оны вегетативті жолмен тамырлатады. Жалбыз шөбінің ел арасында дала, су, бұйра, кермек және бұрышты секілді түрлері танымалдыққа ие. Дәрілік препаратқа пайдаланатын түрін бұрышты жалбыз дейді. Қандай ауруға дауа деген сұрақ көпшілікті толғандырары сөзсіз. Ендеше жалбыздың емдік қасиетіне кезек берелік. Жалбыз сонау ықылым заманнан ақ адамзаттың пайдасына жараған киелі шөп. Қазіргідей медицина дамымаған уақытта бұл өсімдік ата-бабамызды талай ауру сырқаудан аман сақтап қалған. Жалбыздың дәрілік пайдасы көшпенді тұрмыстан бөлек дамыған ғасырдың медицинасында дәлелденген. Ол вирустық ауруларды жоюға таптырмас дәрі бола алады. Бәрінен бұрын асқазан, ұйқысыздық және іш ауруын бірден жазады. Тұнбасын ауыз уылғанда, қызыл-иек қабынғанда, тіс ауырғанда, баспада, жоғарғы тыныс жолдары қабынған кездері қолданып ауызды шаяды. Суық тиген уақытта сүтке қайнатып ішсе, дереу емдейді. Жүрек ауруымен ауыратын кісілердің құлағына алтын сырға. Күніне 1 шай қасықтан 3 мезгілден 2 ай ішсе, жүрек ауруын дереу емдеп жазады. Тұнбасын ірілі ұсақты іріңді жарақаттар мен қотырларға таңып тастаса, тез сауықтырады. Мұрыннан қан ағып тоқтамаған кезде де жалбыз шөбін пайдалануға болады. Оның суын мұрынға тамызса, қан тоқтайды. Жиі терлейтін адам егер жалбызды ыстық суға демдеп ұйықтар алдында ішетін болса, тершеңдігінен айығады. Жалбыз тіс ауруларына бірден бір ем. Ол тіс пастасының негізгі компоненттері ретінде қолданылады. Жалбызды сондай-ақ косметологияда да пайдаланады. Мәселен, таңертең бетті құбырдан аққан сумен шайғаннан гөрі жалбыздан әзірленген лосьонмен жуған әлде қайда пайдалырақ. Ваннаға жылы су толтырып, ішіне 5 ас қасық жалбызды 1 литр суға қайнатып қоссаңыз, шаршағаныңызды оңай басады. Жұпар аңқыған иісінен иіссулар жасайды. Кулинарияда қолданып, сан түрлі ас дәм әзірлейді. Ароматерапия ретінде пайдаланып, эфир майларымен ауаны жағымды иіске толтырылады.
Ескерту: жалбыз қосылған шайды қан қысымы жоғары адамдарға және 6 жасқа толмаған балаларға ішуге болмайды. Өздеріңіз білетіндей, жалбыз құрамында ментол көп мөлшерде болады. Бұл элемент ауруды басатын қасиеттермен танымал. Сонымен қатар оның антисептикалық және спазмолитикалық әсері бар. Ментол жүрек бұлшық етінің жұмысын қалыпқа келтіретін коронарлық тамырының кеңеюіне ықпал етеді. Жалбызды тіс ауруы кезінде қолдануы тиімді. Әрине, тыныс алу жолдарының аурулары мен бронхитті емдеуде осы халықтың әдісінің пайдалы қасиеттерін бағаламау мүмкін емес. Бұл науқастың жөтелгендегі жағдайын едәуір жеңілдетеді, тамақ ауруын жояды, жұтынуды жеңілдетеді және қақырықты шығаруға ықпал етеді. Жалбыздың бас сақинасын емдеуде кеңінен қолданылатындығын бәрі біле бермейді. Шекеңізді жалбыздың кесілген жапырақтарымен сүрту жеткілікті, сонда ауырсыну басылады, ал оның сергітетін жағымды хош иісі жүрек айнуды басады. Жалбыз майы ингаляцияға өте тиімді. Мұндай процедуралар суық тигенде тыныс алуды жеңілдетеді және емдеу үдерісін едәуір жеделдетеді. Жалбыз жүрек-қан тамырлары ауруларын емдеуге арналған көптеген кешенді дәрі-дәрмектердің бір бөлігі болып табылады. Мысалы, волокардин, зеленин тамшылары және тағы сол сияқты. Асқазан ішек жолдары ауруларынан болатын тәбет жоғалуы кезінде жалбыз қайнатпасы көп көмектеседі. Жалбыздың негізінде қайнатылған шайдың пайдалы қасиеттері көп. Ол керемет хош иіске ие және дәмі тіл үйіріп қана қоймайды. Сонымен қатар күйзелісті басып, жүйке жүйесін тыныштандырады және ұйықтауды жеңілдетеді. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.